Армысыздар құрметті көрермендер, сапасыз өнім. Қазақстандықтардан тауардың сапасыздығына байланысты түсетін шағым артқан. Мәселен, тек бір жылда ғана 50 мыңнан астам отандасымыз сатып алған затын кері қайтару үшін тұтынушылар құқығын қорғау комитетіне арызданған екен. Ал ақшасын қайтаруға талпынғандар қанша? Әсіресе тауарға онлайн тапсырыс бергендер жиі опық жейді екен. Соңғы кезде Қытайдың жаңа автокөлігін алғандардан да шағым көбейіпті. Осындай сапасыз өнімге тап болған жағдайда не істеу керек? Сатушы сіздің көңіліңізден шықпаған тауарды ауыстырып беруден немесе ақшаны қайтарудан бас тартса ше? Нарықта сауда-саттық көлемі артқан сайын сатып алушы мен сатушы арасында түсініспеушілік те көбейген. Әсіресе сатқан тауарды сапасыз болып шыққан кей саудагерлер тұтынушының құқығын аяқ асты етіп, ақшасын қайтармайды, не басқа тауарға ауыстырмай қояды. Мәселен, бір ғана Алматының өзінде өткен жылы қаражатын қайтара алмаған азаматтардан 7 мыңға жуық шағым түскен. Қара базардағы мәселе тараптардың ортақ келісімге келуі мен оң шешімдерін тауып жатса, онлайн тапсырыспен алынған тауар сапасыз шыққан жағдайда оны қайтару қиындық тудырады екен. Және шағымның басым бөлігі осы ғаламтор арқылы алынған заттарға қатысты. Негізі, кез келген затты 14 күннің ішінде қайтаруға болады екен. Сатылымы жағынан көш басына шыққан Қытай автокөліктеріне қатысты шағым күрт көбейген. Өткен жылы ғана салоннан Қытай көлігін алған 100-ге жуық Алматы тұрғыны машинаның сапасына шағымданып ақшасын кері қайтаруды талап етті. Қытай автосалондар өте көп. Қазақстанға Қытай машиналары көптеп келуде. Қытай машиналарымен судебный процестер болып жатыр. Арыздар да көп түсіп жатыр. Сот арқылы ақшасын тұтынушы қайтарып ала алады, және де заң арқылы. Мұндай жағдайлар көп кездесуде. Қайтаруға мүлде болмайтын тауарлар: бірінші, дәрі-дәрмек; екінші, жануарлар мен өсімдіктер; үшінші, іш киімдер мен өлшеп сатылатын шүберектер; төртінші, сим-карта мен ұялы телефон. Кез келген тауарды өткізу үшін міндетті түрде чек немесе сатып алғаныңызды растайтын дәлелдеріңіз болу керек. Сауда сақал сипағанша деген мақалдың ескіргеніне біраз болса да, әлі күнге өзінің құқығын білмейтін тұтынушылар баршылық. Егер сіз алған тауардың сапасы көңіліңізден шықпаса, ал саудагер оның ақысын қайтарудан бас тартса, онда бірінші кезекте сол саудагерге немесе дүкен иесіне қағаз жүзінде өзіңіздің наразылығыңызды қалдырасыз. Екінші, тұтынушылар құқығын қорғау департаментіне шағымданасыз. Бұл жағдайда да талаптарыңыз орындалмаса, үшінші, сотқа жүгінесіз. Бұл ұзақ процесс деп уайымдаудың қажеті жоқ. Себебі сот арқылы сіз материалдық та, моральдық та шығындарыңызды өндіріп аласыз.